Ішкі істер министрлігі заң мен тәртіп принципі бойынша жұмысты жалғастыруда. Шу қаласынан Алматы облысына бақыланатын жеткізу әдісімен жүргізілген арнайы операцияның нәтижесінде Қарасай ауданының Тұрар бақшасы елді мекенінде жасырын есірткі зертханасының қызметі тоқтатылды. Синтетикалық есірткілерді өндіру және таратумен айналысқан қылмыстық схеманы көрші елдің екі азаматы ұйымдастырған. Жедел іс-шаралар барысында заңсыз айналымнан 11 килограммнан астам синтетикалық мефедрон есірткісі тәркеленді. Нәтижесінде айналымға құны 1,6 миллион ақш долларын құрайтын шамамен 35 мың бір реттік дозаның түсіне жол берілмеді. Сонымен қатар, зертханаға жүргізілген тінту барысында 20 литр және 115 килограмм психотроптық зат, сондай-ақ 2 тоннадан астам прекурсор тәркеленді. Оларды өңдеу арқылы 120 килограмм синтетикалық есірткі дайындау жоспарланған. Қылмыстық ортаға 17,5 миллион ақш доллары көлемінде залал келтірілді. Ұсталғандар уақытша ұстау изоляторына қамалды. Бұл бағыттағы жұмыс жалғасуда.